Ел президентінің күні кеше халыққа жасаған үндеуінде республикадағы білім жүйесінің алдағы даму қарқыны жайлы сөз қозғалды. Үкімет жастар тәжірибесі және алғашқы жұмыс орны жобалары бойынша жалақы мөлшерін өсіру мен аталмыш жобаларға қатысу мерзімін ұлғайту мүмкіндіктерін қарастыруға міндеттелді. Конечно же, отметила. Әрине, үндеуде сапалы білімге жастардың жұмыспен қамтылуына көп көңіл бөлінгенін байқадым. Бірақ бұл жерде де мәселелер жоқ емес. Айталық Қазақстан университеттері үшін жастарды еңбекпен қамту ең өзекті мәселелердің бірі. Бұл ретте жоғарғы оқу орындарына қойылған талап түлектердің шамамен 50% өз мамандықтары бойынша жұмысқа орналасулары керек. Жастар мен әлеуметтік осал топ бастамаларының іске асуына жағдай жасау да маңызды болып отыр. Үкіметке аталмыш бағыттағы грант мөлшерін 2 есеге, яғни 400 айлық есептік көрсеткішке дейін жоғарылату міндеті жүктелді. Әсіресе педагогтарға арналған қосымша әлеуметтік пакет әзірлеу туралы тапсырма көңілімізден шықты. Бұл педагог кадрлар тапшы аудандар үшін жақсы жаңалық. Сонымен қатар Қазақстан аумағында Ресейдің жетекші жоғарғы оқу орындарының филиалдарының ашылатыны қуантты. Мәлімдемеде халық тығыз орналасқан аймақтардан шыққан жастар үшін мақсатты гранттар бөлуге де басты назар аударылған. Жаңа экономиканы қалыптастыру үшін жоғарғы оқу орындарының бәсекеге қабілеттіліктерін арттыру маңызды. Әсіресе техникалық білімге ерекше көңіл бөлінеді. Фариза Сылбекова, Ерім Бегенова, Бауыржан Сумағұлов, Дидар Омырзақ, Көкше ақпарат.